қалайсыздар? Қашанғы мен сіздерге ақыл айта береді дейсіздер. Өз басыма жетпей жатқан ақыл ғой. Бәрден кейін мынау пасянс. Енді бір анекдотқа беріксіз бір оқиғаны айтып берейін. Осы сақалдылардың көсемі болған Бекболат досым, қасында жаңа атақты Мұхамеджан Тазабек бар. Екеуі бір атынан ат үркетін бір мекемеге барып, өңкей байларды жинап отырғызып қойып, діннен лекция оқиды ғой. Соны ана бәрі жиналған, соны ой жаңағы уахизм сәләфизмді кәдімгі келтіріп, осы оқытып отырады. Соны бір кезде тұрып айтыпты, ей, неге біз сөйлей береміз? Диалог болсын, сіздер де сұраңыздар, айтыңыздар деп. Соны Бұқарада медресе мирарапты бітірген Ахметхан Қажы марқұм кеше жақында қайтыс болды. Сол бауырым айтады, мен де бір жұмыспен сол жаққа барып қалып едім, енді кірдім, амал жоқ дейді. Соны бәрі маған қарады дейді, аха аха сұрап келсеңізші деп. Енді өтініп тұрғаннан кейін не істейді? Ай шырақтарым, сендерге исламның теориясын басқа жағын қозғамай ақ қояйын. Қарапайым бір сұрақ берейін, соған жауап бересіздер ма? Иә, береміз, береміз. А онда деп ахан, ай осы сендер таза жүресіңдер ма? Иә, тазамыз. Сендер үлкен дәреттен кейін дәрет аласыңдар ма? Иә, аламыз ғой. Ай ендеше айтыңдаршы, сол шариаттың нелерінде хадис жерлерінде жазылған болу ғой, осы үлкен дәреттен кейін құйрықтарыңызды неше рет саусақты жуасыздар дейді. Ой аналар тұрады, үш рет дейді, бес рет дейді. Соны жоқ дейді, патологқа қарайды, шаңыраққа, аналарға қарайды, бизнесмендердің бәрі көздері былай тұр дейді. Жеті рет дейді, жоқ дейді. Соны енді ойларына келген сандырақтаған сандарын айтады, анау көнбейді, жоқ. Соны бір кезде тұрып айтады, ей жоқ бұндай шариатта, неде жоқ бұндай дейді, ей жоқ бар дейді. Сонымен бүкіл интрига басталады, жұрттың бәрі жаңағы екеуінде ғой, енді ахан отырдым дейді. Соны терледі дейді, бір біріне қарайды дейді, анаяққа қарайды, ана дарын өбіректері жоқ жандарында, ұстаздары. Соны бір кезде тұрып ахаңа бәрі айтыпты, енді айтсаңызшы, жоқ мынау данышпандар айтсын деді. Сонда тұрып айтыңыз айтыңыз деп сонда айттым дейді, ей пәлен ненің мынандай бетінде мынандай несінде тұр, үлкен дәреттен кейін құйрықты жуған кезде құйрықтағы нәжіс кеткенше саусақпен тығып жуасыз. А кеткенін қалай білесіз? Саусақпен тық етесің ғой, сондай сияқты өзі беткен кезде сол дауыс шығады, таза болғанша жуасың дейді. Содан бәрі ай деп қарайды ғой. Сөйтсе жаңағы организацияның ішінде бір Нұржан деген қақмаш бар, енді жүрген жері анекдот. Енді сол жаңа екеуінің, екі данышпанның сәләфидің артына келіп желкелерінен четті бірдеңе иссасид деп жаңағы шетті бәрі қыран топан күлдірді дейді. Сол айтпақшы, әй шынында да мына қоғам қатты иссасып тұр. Е мына Бишімбаевтың сотын айтамын да, істемегендері жоқ қой, не бір құйтырқы тірлік, әйтеуір осы қоғамды алдарқатып және жаңағы ойына келген істеген билік байыған әттен. Осылардың демократиялық қазақ қоғамы орнай ма орнамай ма, осы үшін арпалысып жатқан көріп отырмыз ғой. Енді не бір балшыда тәуіпте блогер психолог жан жақтан қаптап отыр ғой. Мынау боққа шыбын үймелейді деген бар да, Бишімбаевтардың ақшасына бола не бір жаңағы жан жақтан аферистер жиналды ғой, шынында қатты мүлгіп тұр да.